Сәлем қыздар, бүгін біздер осындай заколка фишинга тоқитын боламыз. Заколка шие осындай өте әдемі болып шығады. Менімен бірге болыңыздар. Сәлем қыздар, бізге осындай арттың джинс деген жібі қажет. Қараңыздар. Тағы сосын менде осындай қызыл жіп. Бұл жерде арттың джинстің қызыл түрін алсаңыздар болады. Менде ол жіп болмаған соң осындай иранский жіптің қызыл түрін қолдандым. Немесе иранский жіптің өзін осы жасыл түрін де алып қолдансаңыздар болады. Бізге осындай халафай керек. Сосын менде 2 миллиметрлік крючок. Ең алдымен біз осындай дөңгелек жасаймыз. Дөңгелектің ішіне біз бірінші сақина тоқимыз, сосын 6 столбик 5 накида тоқимыз. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі және де алтыншысын тоққаннан кейін біз осылай кішкентай шығып тұрған жіпті қатты қылып тартасыздар. Сонда бізде осындай дөңгелек шығатын болады. Бірінші столбик пен соңғы столбиктің арасын қосасыздар. Осылай. Содан кейін әрбір столбикке 2 столбик 5 накидадан тоқимыз. Басында бізде 6 столбигіміз, содан 12 столбик болады. Яғни әр қайсына 2 столбик 5 накидадан тоқып шығасыздар. Осылай біз дөңгелегімізді үлкейтетін боламыз. Міне қараңыздар, осылай бізде дөңгелегіміз үлкейеді. Үшінші қатарда біздің 12 столбигіміз 18 столбик болып үлкейетін болады. Міне бізде енді 12-шісі тоқылды. Енді бірінші столбикпен арасын қосатын боламыз. Енді біз бір сақина тоқимыз. Бірінші столбиктің ішіне бір столбик тоқимыз. Екіншісіне екеуін тоқимыз. Яғни екі есе қылып көбейтесіздер. Үшіншісіне біреуін, төртіншісіне 2 есе қылып көбейтесіздер. Бесіншісіне біреуін, алтыншысына 2 қылып көбейтесіздер. Сонда бізде барлығы 18 столбик 5 накида болады. Яғни кезектестіресіздер. Бірінші столбик 5 накида, екіншісінде оны 2 еселейсіз, үшіншісінде біреу болады. Солай кезектестіріп тоқимыз. Сонда бізде 18 столбик 5 накида шығады. Қараңыздар, міне. Бір жерге екеуін осылай тоқисыздар. Келесіне тек біреуін тоқисыздар, ал келесіне екеуін көбейтіп тоқисыздар. Міне. Енді келесі 3 қатарда 18 столбиктің өзін ешқандай үлкейтпей, көбейтпей 3 қатар тоқып шығасыздар. Сонда бізде 6 қатар болады. Бізде 3 қатар тоқылды. 4-ші, 5-ші, яғни 6-ші қатарда ешқандай үлкейтпей 18 столбик 5 накида тоқып шығасыздар. Сонда бізде осындай дөңгелек вишняның формасына ұқсап шығатын болады. Міне, ешқандай өзгеріссіз үсті-үстіне осылай тоқып шығамыз. Бізде барлық 18 столбик 5 накида болуы қажет. Енді міне бірінші столбикпен арасын қосып тоқисыздар. Міне қараңыздар, уже бізде кішкене формаға келіп жатыр. Екінші қатарды тап солай өзгертпей 18 столбик 5 накида тоқисыздар. Қараңыздар, енді біз бір столбик тоқимыз. Екінші, үшінші столбиктердің бер жағынан осылай алып тұрып, екінші, үшінші столбиктерді қосып тоқимыз. Біздің 18 столбигіміз 12 столбик болып шығады сол кезде.
міне осылай екеуін бірге тоқып шығасыздар. Ал енді міне 2 мен 3-ті қосып тоқсақ, 4-тің өзін бөлек тоқисыздар. Міне 2 мен 3-ті өйстіп бір аласыздар, сосын тағы бір аласыздар осылай. Сосын 4-шісін столбиктің өзін тоқисыздар, 5 пен 6-ны қосып қысқартып тоқисыздар. Енді бір столбик тоқисыздар. Келесі екеуін бірге алып осылай оны қысқартып тоқисыздар. Біреуін тоқисыздар, келесі екеуін қысқартып тоқисыздар. Біреуін тоқисыз, енді келесі екеуін қысқартып тоқисыз. Келесі екеуін қысқартасыздар. Біреуін тоқисыз. Келесі екеуін қысқартасыздар. Енді бірінші столбикпен арасын қосасыздар. Енді бұл жерге біз жаңағы қалбайымызды саламыз. Енді қараңыздар, тағы қысқартып тоқимыз бұл жерде. Енді 2-2-ден қысқартасыздар. 1, 2. Міне, екеуін аласыз. Осылай. Сонда жаңа 12-ні 2-ден қысқартқанда бізде 6 столбик шығу керек. Міне осылай қысқартып шығасыздар. Міне қараңыздар, осылай. Енді біріншісімен арасын қосамыз бірінші столбикпен. Сосын кішкене ұзынырақ қылып жіпті қиып тастаймыз. Міне, бұл жіп қазір бізге керек болады. Міне, осылай жіпті тартамыз. Тартқаннан кейін осындай тоқуға арналған, тоқыманға арналған ине болады. Соны жіпті өткізесіздер. Сосын осы инемен әрқайсысына осылай алтауының ішіне кіргізіп шығып, инемізді кіргізіп шығамыз. Сосын соңында тартасыздар. Сол кезде бізде міне жоғары ауыз жағы жабылады.
мінекей. Енді өйстіп ауыз жабылғаннан кейін дәл ортасына инемізді кіргізіп, төменгі жақтағының дәл ортасына осылай шығарасыздар. Міне осындай дөңгелек шығады бізде. Кішкене шетіне кетіп қалған, оны дәл ортасы бар, соған кіргізесіздер. Осының тағы біреуін тоқып аласыздар өздеріңіз. Міне осындай екеуі болуы қажет. Енді бізге осындай жасыл жіп қажет. Біз енді оны қазір жапырақтарын, сабағын тоқитын боламыз. Ең алдымен мына жіпті біз екі қабаттап аламыз. Міне осындай бір шетін ұзындау қылып аласыздар. Міне енді бір осы вишнямызды аламыз, тоқыған бұйымымызды. Біз енді вишенка тоқып жатырық қой, шие тоқып жатырық, яғни дәл ортасынан осылай крючогымызды кіргіземіз. Міне осылай кіргізесіздер дәл ортасына. Содан кейін осылай жіпті аласыздар. Міне қараңыздар. Енді біз қазір двойной қылып тоқимыз, қазір сабағын тоқимыз. Бер жағындағысы бізде жаңағы жіптің заты, жаңағы соңы бар жағы. Міне мынау бер жағындағысы. Ар жағындағы бізде рабочий жіп. Үзілмеген рабочий жіп ар жағындағысы. Бер жағындағы жіпті крючоктың үстіне ілесіздер да. Бер жағындағы жіпті крючоктың үстіне ілесіздер да. Рабочий жіппен алып тоқисыздар. 16-сын тоқисыздар. Міне осылай бірге аласыздар. Бер жағындағы жіпті крючоктың үстіне қоясыздар. Осын ар жағындағы жіппен алып тоқисыздар. Бер жағындағы жіпті үстіне қойып, ар жағындағы жіппен, рабочий жіппен біз осылай сабағын тоқимыз. Біз мына жерде 16 қатар тоқисыздар. Міне енді рабочий жұмыс осыны алып, біз бір сақинадан кейін плюс тағы 10 сақина. 10 сақинамызды тоқимыз, яғни орысшасын ұмытып қалдым, қалай айтатын еді, воздушная петля. 10 воздушная петля тоқимыз. Міне осылай. Біз енді жапырағын тоқимыз қазір. Енді қараңыздар, бірінші сақинадан кейінгі екінші сақинаға столбик 5 накида, үшіншісіне полустолбик, төртіншісіне столбик с накидым. Міне, одан кейін двойной столбик 1, 2. Осы двойной столбик тоқисыздар. Міне, тағы қайталайсыздар оны екі рет. Тағы двойной столбикті қайталап жатырық. 1, 2. Осыны қайталаймыз. Сосын қайтадан мына жерге біз столбик с одним накидом. Столбик с накидом деп аталады. Біреу, тағы екіншісін тоқисыздар. Екінші столбик с накидом.
екінші столбиксіне кидім. Үшіншісі полустолбик. Содан кейін столбик без накида тоқисыздар. Міне. Айналдырасыздар. Енді әрқайсысын қайталаймыз. Столбик без накиданың үстіне столбик без накида. Міне, столбик без накида тоқыдық. Енді полустолбик. Міне, полустолбигімізді тоқыдық. Енді содан кейін екі қатар столбик с накидом тоқисыздар. Бірінші столбик с накидом. Екінші столбик с накидом. Содан кейін двойной столбик. Тағы двойной столбик. Енді бір столбик с накидом. Полустолбик тоқисыздар енді. Енді столбик без накида. Жоғарыдағымен осылай тек арасын қосып тоқисыздар. Полустолбик, столбик без накида. Сосын жоғарыдағы біреу қалды, сонымен арасын қосасыздар. Енді ортасынан осылай видеода көрсетілгенде қылып, арасына кіргізіп тұрып, осылай тоқып шығасыздар. 1, 2, 3, 4, 5-шісі, 6-шісі, 7-шісі, 8-шісі және де 9-шісін тоқисыздар. 10-шісін сыртқа шығарып тоқисыздар. Міне, 10. Енді тағы сіздер 10 сақина тоқып, дәл осы жапырақты қайталап тоқисыздар.
Қараңыздар, енді манағы сабағын тоқыдық қой, тап солай міне тоқисыздар. Міне мына шетте, міне қараңыздар, бірінші сабақтың осы шетінен көріп тұрсыздар, міне өзіңізге міне жібі тұрған жерден міне осылай сабағына крючогымызды кіргізіп бірге жапырақтарын қосып тоқып аласыздар. Міне осылай болып шығады. Енді манағы міне бер жағынан қиылған жіпті қосып тұрып, осылай 16 қатар сабағын тоқисыздар. Енді міне вишнямыздың міне жоғары жағына осылай дәл ортасынан алып сабағымызды қосып тоқитын боламыз. Міне қалғанын видеодағыдай қылып өздеріңіз тоқи бересіздер қарап тұрып. Қыздар, міне біздің вишенкамыз осындай дайын. Бұған қазір заколкасын қосып, міне осындай қызыл заколка менде. Сіз невидимка алсаңыз да болады. Міне осылай бас жағына клейлейтін боламыз. Өте әдемі болып шығады. Міне бізге ыстық клей қажет. Ыстық клейді осы ұзынынан бір жүргізіп аласыздар. Осындай қылып жапырағын осылай әдемі қылып жабыстырасыздар. Қатты қылып үстінен басасыздар. Осындай әдемі вишенка заколкамыз дайын. Арт жағы міне осындай. Қыздар, сіздерге сабақ ұнаса лайк басып, комментарий жазып мені қолдауды ұмытпаңыздар. Рахмет.